сәлеметсіңдер ме оқушылар көркем еңбек пәні ұл балаларға арналған алтыншы сынып сабақтың тақырыбы электр тізбегі оқу мақсаты Электросызбалар элементтерінің шартты графикалық белгілерін орындау анықтау және зерделеу қарапайым электр тізбектерінің есебін жүргізу және ажырата білу қауіпсіздік ережелері электр тізбектерін монтаждау кезінде зақымдалған сымдарды қолданбаңыз құрылғылардағы барлық қондырғылардың жұмысқа қабілеттілігін бақылаңыз электр тізбектерін жинағанда сымдардан өтпеңіз ағымдағы ток көзін соңынан қосыңыз сенсор арқылы тізбектегі тоқтың болуын анықтаңыз электр тізбегі электр тоғы өтетін құрылғыларды электр тізбегі деп атайды электр тізбегі төрт бөліктен тұрады олар ток көзі тұтынушы байланыстыру тізбегі кілт ток көзі аккумулятор батарея станциясының генераторы тағы басқа тұтынушы кез келген электр құрылғы компьютер тоңызатқыш теледидар тағы басқа байланыстыру тізбегі тұтынушыны төк көзімен байланыстыратын өткізгіш сым кілт Төк көзінен айырып қосқыш электр тізбегінің мен шартты белгілері сым ажыратқыш қыздырғыш шам главникалық элемент жарық диоды суреттер және шартты белгілері көрсетілген кім шапшаң тапсырмасы бірінші мына шартты белгілерден қозқышты табыңыз екінші Мұна суреттегі қай шартты белгі электр шамын белгілейді 3. аккумуляторға сәйкес келетін шартты белгіні табыңыз резистор электр тізбегінің әртүрлі тармағындағы Төк күшін не кернеуін шектеу немесе реттеу үшін қолданылатын радиотехникалық немесе электротехникалық бұйым рестат қарсылықты реттеуге болатын құрылғы олар тізбектегі токты өзгерту қажет болғанда қолданылады электр тоғы қайдан алынады электр тоғының көздері электр энергиясының өндіретін құрылғылары болып табылады Гидроэлектростанциясы, жел генераторы генератор аккумулятор батарейкалар қарапайым электр сызбасы суретті және шартты белгімен электрлік тізбектерді монтаждау практикалық жұмыс жұмыстың мақсаты шамның жанып тұруы үшін электр тізбегін құрастыру шаммен қатар сериялы резисторды қосыңыз шам жанып ктеу үшін қажет сұрақтарға жауап беру сіз жинаған электр тізбегінде қандай элементтер бар төк өткізетін және төк өткізбейтін материалдарды атаңыз электр тізбегінің шартты белгілерінің мақсаты қандай рефлекция жұмыстың қандай кезеңі ең қиын болды оқу үдресіндегі қиындықтарды жеңу жолы алынған білімнің өмірлік жағдайда қолданылуы мүмкін үй тапсырмасы батареядағы қарапайым тізбекті жинап оны ойыншық түрінде орнатыңыз назарларыңызға рахмет